Сәлеметсіздер ме? Каналға қош келдіңіздер. Егер де тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп лайк басып комментарий жаза отырыңыздар. Қазір бұл видеода сіздерге 3-4 гүлді біз ыдысынан босатып, қайттан жаңалап егетін боламыз. Бұның барлығы сатып алған гүлдер және местный гүлдер. Өткен мен бір видеомда көрсеткенмін. Қызылорда қаласындағы сондай оптовый дүкеннен біз осындай гүлдер сатып алғанбыз. Мынау сіңірімде сатып алған бір 3-4 гүлді, содан маған егіп бер деген. Соны осылай егіп жатырмыз. Міне көрсеңіздер, тамыры өте тамаша, осындай тамыр болады. Бұл хлорофитумда ол құйған суды осы жуан тамырына жинап отырады да, құмы кепкен уақытта гүлге осы тамырындағы жиналған суды жаймендеп беріп отырады. Бұл гүлге ондай суды көп құюдың керегі жоқ. Сосын бұндай местный гүлдер, енді бұлар мынау балшық топырақта отырып үйреніп қалған ғой, сондықтан да біз бұл топырағын алмаймыз, сол топырағына отырғызамыз. Мынау горшогының астында дренажный тесіктері бар, астына керамзит саламыз. Енді бұл гүлді негізі жұмсақ топырақ емес, осындай қатқылдау топыраққа отырғызу керек хлорофитумды. Сондықтан да біз мына топырағын босатпаймыз, осы топырағына қосып жаңа топыраққа еге береміз. Міне көрсеңіздер, ұзын стрелка шығарып, содан осындай көптеген өскіндері бар. Өзі үлкен хлорофитум, бұл 600 теңге тұрады. Сол дүкенде көптеген басқа да гүлдер бар, сондай 600-500 теңге тұратын. Енді мына қарасаңыздар, жаңа мынаның ішінен 8 аяқ шықты, оны біз алып тастадық. Негізі бұндай местный гүлдердің топырақтарының арасында құрттар, сондай 8 аяқтар шығады, соны міндетті түрде алып тастау керек. Өйткені олар тамырына зақым келтіруі мүмкін. Сатып алынған гүлді бірден үлкен ыдысқа отырғызбаймыз. Міне осындай ғана, тек осы гүлдің тамырынан бір 2-3 сантиметр ғана үлкен горшокқа отырғызамыз. Мына горшок дұрыс таңдалған ыдыс. Енді осыған жаңа мен көрсеттім, теравита топырақ бар. Сол теравитаға ешқандай қоспа, жаңа вермикулит, перлит сияқты қоспаларды қоспай, бірден сол теравитаның өзіне отырғыза берсек те болады. Өйткені теравитаның ішінде аз мөлшерде барлық қоспалар қосылған, сондықтан да бұл ондай, жаңа айттым, борпылдақ топырақты ұнатпайтын болғандықтан біз тек осы теравитаның өзіне ғана отырғызамыз. Отырғызып болғаннан кейін бұл гүлге біз су құймаймыз. Өйткені мен бір видеомда айтқанмын, жуан тамыры бар гүлдерге отырғызғаннан кейін су құймасақ та болады, 2-3 күннен кейін барып су құйсақ болады бұған. Ал тамырлары жіңішке гүлдерге отырғызғаннан кейін бірден су құямыз. Өйткені оның тамырлары жіңішке, тамырларына олар су жинамайды. Ал мына хлорофитум тамырына су жинайтын болғандықтан бұған біз су құймаймыз. Міне енді сынып тұрған, қарайып тұрған, шіріп тұрған осындай жапырақтар болса, барлығын алып тастаймыз жапырақтарын, тек сау жапырақтарын ғана қалдырамыз. Сөйтіп, біз гүлімізді егіп болдық. Енді біздің екінші гүліміз, ол толстянка, ақша шақыратын гүл, денежное дерево деп те атайды. Міне өздеріңіз көрсеңіздер, мынаның сорты басқа. Енді бұны да біз 500 теңгеге сатып алдық. Бұның топырағы шамалы кебіңкіреу, сондықтан да біз барлық топырағын алып тастамай, жартылай топырағын қалдырамыз. Өйткені бұл осы топыраққа үйреніп кетті. Сосын жаңа хлорофитум сияқты бұл толстянкада осындай борпылдағы емес, қаттылау топырақты ұнатады. Сондықтан да біз бұған осы топырағына қосып, тек теравитаның өзіне ғана отырғызамыз. Бұл шамалы су ішкісі келіп тұр, жапырақтарының барлығы босап, салбырап тұр. Қазір су құйғаннан кейін қатайып, қайттан өзі бойын тіктейтін болады. Негізі бұл гүлдің су ішкісі келіп тұрған қайдан білуге болады десеңіздер, жапырақтары кішкентай солыңқырап тұрады, жұмсарып. Су құйғаннан кейін қайттан бұның жапырағы өзінің қалпына қатайып, өзінің қалпына келеді. Бұл ақша шақыратын гүлді біз батыс терезеге қоюымыз керек. Егерде қалай көбейтеміз дейтін болсаңыздар, мынау жапырақтарын алып, жанына топырақтың бетіне ғана ылғалды жерге қойып қойсаңыздар, ол өзі бірден тамырланып кете береді. Ендігі біздің гүліміз, бұл фикус бенджамин, бұл да 600 теңге тұрады. Енді бұл бенджаминнің біз топырағын кішкене борпылдақтау қыламыз. Өйткені бұл борпылдақ топырақта өскенді жақсы көреді. Бұл өскінде жақсы жапырақтар, өскіндер шығарып келе жатыр. Қарасаңыздар, жаңа осы жерде мен бір құрт көріп қалып едім, бірақ ішіне кіріп кетті, енді таба алмадым. Бірақ сонда да бұл гүлді егуге тура келді. Енді бұның топырағына кішкентай
перлит қосамыз. Міне перлит өте со дүкеннен сатып алдық. Өте әдемі екен перлиті, ірі-ірі. Одан кейін барып қасына вермикулит қосамыз. Сол кезде біздің топырағымыз өте борпылдақ, гүлдің тамырының жақсы өсіп, жақсы жетілуіне көмектеседі. Міне көрсеңіздер, құм өте борпылдақ болды, жеңіл құм. Енді біз осы фикусымызды міне жартылай ғана құмын алдық та, жартылай құмын қалдырдық. Өйткені бұл да осы топыраққа үйреніп қалған, осы топырақта жақсы өсіп келе жатыр. Сондықтан да бұның жартылай топырағын міндетті түрде қалдырамыз. Бұл фикус бір үйдің ішіндегі бір бөлмеден екінші бөлмеге біз орын ауыстырсақ, бұл барлық жапырақтарын тастайды дейді, стресске түсіп. Сосын мысалға біз сатып әкеліп егіп жатырмыз ғой, енді бұл жапырағын тастауы мүмкін, тастамауы да мүмкін. Өйткені мен алдында қызымның бір осындай фикус гүлін еккенімде ол жапырақ тастаған жоқ, қайта остырғанда жақсы жапырақ жайып, жақсы өсіп келе жатыр. Сондықтан да біз бұл негізі топырағына байланысты деп ойлаймын. Топырағы жеңіл болса, бұл ешқандай стресске түспей жақсы өсіп кетеді деген ойдамын. Сосын артынан кейін бұған циркон құйып, цирконмен су бүркіп тұрсақ, бұл өзі жақсы өсетін болады. Біз енді мынау жарты литрлік баклажка мынау, соған біз 2 тамшы ғана цирконды алдық. Енді оны жақсылап көпіртеміз. Негізі цирконды суға құйғаннан кейін жақсылап тұрып көпірту керек. Сол кезде оның күші арта береді. Ал 1 литрлік суға біз 4 тамшы ғана циркон құямыз. Артық пайдаланбаңыздар. Тек өзінің осындай мөлшері болады. Сол мөлшерін дұрыс қадағаласаңыздар, цирконның гүлдерге пайдасы өте көп. Міне енді гүлдердің барлығына циркон құйып жатырмыз. Өйткені бұл гүлдер стресске түсті. Басқа өзінің тұрақты жерінен алып келдік, оны қайттан ектік. Сондықтан да бұл гүлдерге міндетті түрде қай гүл болмасын, еккеннен кейін осындай цирконды құйып тамырына, сосын цирконды міндетті түрде бүркуіміз керек. Сол кезде бұл жақсы тез осы үйдің ауасына бейімделіп өсіп кететін болады. Міне сіздерге видеом пайдалы болды деген ойдамын. Сіздер де осы дүкеннен гүлдерге тапсырыс беріп алсаңыздар болады. Сөйтіп осы гүлдеріңізді көктем мезгілінде осындай қылып өсіріп, құмын ауыстырып, осыған жаңағы мен көрсеткендей тыңайтқыш беріп отырсаңыздар, сіздердің гүлдеріңізде жақсы өсетін болады. Сіздермен болған бақыт, сау саламатта болыңыздар.